Бүгін елімізде христиандардың Рождество мерекесі тойланып жатыр. Кешелі бер Астанадағы шеркеуге жиылған жұрттың қарасы қалың. Ғибадат орнына ерте келіп өздігінен дұға еткендер де болды. Олар дәстүр бойынша ең алдымен сочельник шарасын ұйымдастырып, тәңірге табыну салтанатын өткізді. Ал Рождество мерекесі басталған сәтте келушілердің қатары көбейе түсті. Әсіресе отбасылы жандар көп. Айта кетейік, бұл күні Успен соборына Рождество иконасы орнатылды. Оның айналасына ақ түсті гүлдер қойылып, жиылғандар Иса пайғамбардың туған күнін тойлауды бастады. Бог пришел на землю и пребывает с нами. Бұл күннің біз үшін мән маңызы зор, сондықтан мерейлі мерекемен барлықтарыңызды құттықтаймын. Есілі еңбектеріңіз, игі істеріңіз арта берсін. Жақындарыңыз бен мұқтаж жандарға көмек қолын созыңыздар.